Саламатсыздар ма? Менің аты жөнім Минеева Асель. Орындайтын әнім «Любовь, похожая на сон». Отражение потерять свое боюсь. Не хочу, чтоб ты лишь костяна в сумраке ночи и судьбе моей. Я люблю тебя, как любит в жизни раз, словно солнце в мире не было. Для меня нашел, для меня нашел. Любовь, похожая на сон, сердец кристальный перезвон. Твое волшебное люблю я. Я на сон счастливым сделала мой дом, но вопреки законам сна, пускай не кончится война. Не прощай одиночество, грусть. Ты сказала, что в них я больше не верну. Так бывает только в сладком сне. Но любовь у нас наяву сейчас. Мне в глазах твоих себя не потерять. Разлуки нам любовь не раз меня. Я немыслимой ценой и своей мечтой заслужила это счастье быть с тобой, быть всегда с тобой. Любовь, похожая на сон. Я на сон счастливым сделала мой дом, но вопреки законам сна, пускай не кончится она. Похожая на сон, счастливым сделала мой дом, но вопреки законам сна, пускай не кончится она.
Рахмет. Әсел есімді үміткерімізден мынандай ән естейміз деген қазылар алқасы болды мекен. Алина ханым, өзіңіздің пікіріңіз. Әсел, енді бір ах дейтіндей болды деп айта алмайым, бірақ жаман емес. Жақсы. Әрине әлде де жұмыс істеу керек, тазалау керек. Әріптестеріме ұнап жатыр. Сол себепті сәттілік. Рахмет. Әселдер жалпы жаман болмайды енді. Реклама. Көріп тұрсыздар ғой, алдындағы әселде жақсы айтты. Иә, мына әселде құртақандай бойыменен, қарапайым ғана киімменен, қарапайым ғана шашыменен шығып тұрып, таң қалдырып отыр. Дауыс, ең басты дауыс бар, диапазон кең екен. Демін қандай керемет. Қойылған вокал, мен сен дайындалып жүрген қызсың ғой деймін. Роза Рымбаеваны көз алдыма елестетіп отырдым. Осындай құртақандай қара қыз, ол менің курстасым болып кетті, Роза Рымбаева. Мен 9-шы класс оқып жүрген кезде Ақжайыққа келіп, мен әнші болам деп жүрген қыз, менің мындай дауысым жоқ, мен әнші болмаймын, актриса болсам деп өзгерткен менің ойымды Роза Рымбаева болатын. Менің өмірдегі жан досым болып кетті. Сондықтан Роза апаңның жолын берсін саған. Сәттілік тілеймін. Рахмет. Тәуелсіз сарапшыларымыз, Арай ханым. Сөз жоқ, керемет. Түріне де, киіміне де, бойына да ештеңе қарамаймыз. Міне, керемет, тек дауысына қарадық, отырдық. Шығып келатқанда айтпақшы, мына Мұхтардың несін айтам, интуициясы мықты екен. Мына қыз қазір деген өнер мықты көрсетеді деп айтқандай. Керемет. Рахмет. Көріп келдігі бар. Қазылар алқасы. Бір ауыздан. Иә. Рахмет. Шүндіріктен Әсел сізді құттықтаймыз. Жайық жұлдызы телевизиялық жобасын екінші кезеңінде сізді күтеміз. Қошеметтеріңіз. Ал Әсел, құтты болсын. Жанкүйерлеріңнің айқайынан ақ көріпсің, қандай деңгейде өнер көрсеткеніңді. Шынын айтайын, мен де өзің сахнаға шығарда сенен ондай дауыс күткен жоқпын. Мен сияқты таң қалатындар көп па? Негізінде мен өзімде күткен жоқпын, негізі екінші турға өтемін деп, өйткені менде әзірлік бір күн болды тек. Бірақ бұрыннан бері айтып жүргенсін және вокалға қатысқасын, соның бәрінің арқасында, бүткіл осы маған көмектескен адамдардың арқасында мен осындай деңгейге жеттім. Бәріне рахмет айтам. Ең соңында барлық сезіміңізді шығарып тастадыңыз қолмен. Иә. Жеңілдеп қалдыңыз ба? Жеңілдеп қалдым шынында. Жақсы, екінші турға жақсы дайындықпен келдіңіз. Иә. Бұдан да тамаша өнер көрсетесіз. Иә, сізге сәттілік тілейміз. Рахмет.